Дорогие коллеги, поздравляю вас с Днем языков народа Казахстана. От всей души желаю нашей стране мира и процветания. Пусть язык всегда вдохновляет нас и дарит добро. Я принимаю эстафету от председателя правления Айдара Абдразаковича Арифханова, и сегодня я хочу прочитать стихотворение Дихана Абилова «Туган тілім». Туган тілім, бабам тілі, өз тілім. Туган тілім, анам тілі, өз тілім. Туган тілім, далам тілі, өз тілім. Туган тілім, адам тілі, өз тілім. Туган тілде сыры терең жаным бар. Туган тілде мың ыстық қаным бар. Туган тілде әнім менің сәнім бар. Туган тілім, жүрек үнім, наным дар. Спасибо за внимание. Я передаю эстафету нашей дочерней организации Банк развития Казахстана.